Енді ардақты ағайын, күн жаңалығына келсек, 20-шы ғасырдың басында жарық көрген Алаш газетінің алғашқы саны шыққан күн 25-ші қарашаға сәйкес келеді екен. Алаштың арманы қандай еді? Айтпағы не? Тілшіміз жауап берсін. Осыдан 97 жыл бұрын жарық көрген Алаш газеті 6 айдан астам уақыт қана елге ақпарат таратты. Басылым 1916 жылдың 25-ші қарашасынан 1917 жылдың ортасына дейін Ташкентте тоқтаусыз шығып тұрды. Сол таңда газеттің шығуына мұрындық болған 24 жастағы Батырқайыр Ниязов деген азамат болатын. Үнпарақты шығарудағы мақсат қазақ жұртын отарлық бұғаудан босату еді. Бір 1911 жылдың 4-ші қыркүйегінде Батырқайыр Ниязов жоспарын жүзеге асыру мақсатында Астырхан губернаторы Соколовскийге Алаш атауымен газет шығару туралы ашық хат жазады. Шығарылатын болашақ газеттің бағдарламасы 7 бөлімнен тұрды. Қазақтарға қатысты арнайы хабарламалар, мәдениет туралы мақалалар, әртүрлі ішкі және сыртқы хабарлар, жедел хаттар, ордадан және далалық облыстардан келіп түскен күнделікті оқиғалар туралы хат-хабарлар, ғылыми мазмұндағы мақалалар, фелетондар, әңгімелер, аудармалар, хабарландырулар беру қарастырылады. Алайда патша үкіметі қазақ жерінде Алаш газетінің шығуына түбегейлі қарсы болады. Оған бірінші себеп 1905-1907 жылы революцияның қазақ таласына жетуі. Екіншіден, Ресей қалаларында білім алған қазақ балалары отарлау саясатының мәнін бұқара халыққа жеткізуші деп қорықты. Үшіншіден, Алаш сөзі патша үкіметін қатты үрейлендірді. Осылайша, Алаштың жарық көруі үкімет тарапынан қолдау таппайтыны ақиқат еді. Дегенмен де қазақ зиялылары газеттің келешегінен үміт күтті. Белгілі қоғам қайраткері Көлбай Төгісұлы, Мәриям Төгісовалар мерзімді басылымды халық назарына ұсынып тұрды. Үнпарақтың алғашқы санында былай деп жазылған болатын. Қазақ халқының шешетін мәселелері: көшпелілік пен отырықшылық, оқу ағарту ісін жөнге қою, мемлекеттік думаға қатысу, сот ісін жөндеу, әйел мәселесін көтеру, елдің тұрмыс халін түзету. Алаш газеті 1916 жыл 25-ші қараша. 1917 жылы үнпарақтың 22-ші санында Көлбай Тоғысов Алаш газетінің жұмысы Түзел Жаныбаевқа тапсырылғанын хабарлайды. Алайда патша үкіметінің қыспағында болған газет 1917 жылдың жаз айында жұмысын бір жолата тоқтатады. Қазіргі таңда Алаш газетінің түпнұсқасы Салтыков-Щедрин атындағы кітапханада сақталған.